Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Маңғыстау облысында былтырғана жаңғыртылған Ақтау Форт Шевченко автожолы бір жылға жетпей жарамсыз болып қалды. Жолдың төменгі қабаты көтеріліп, әр қадам сайын төмпешік пайда болған. Жаңа жолдың сапасына көңіл толмаған облыс мәслихатының депутаты құрылыс компаниясынан тез арада олқылықтың орнын толтыруды талап етті. Осы орайда қалааралық жолды жөндеу жұмыстары қайта басталды. Түпқараған ауданын облыс орталығымен жалғайтын бұл жолдың маңызы зор. Сондықтан да ел қазынасынан 3 миллиард теңге бөлініп, әбден тозған автожол былтыр толық жаңарған еді. Көптің қуанышы ұзаққа бармады. Жарты жылға жетпей кедір бұдыр жолға айналды. Бұл жолда жеткетін көліктер үшін аса қауіпті. Мен осы екі ортада көп жүрем. Жалпы осы жолдарда кейбір жерлерінде дөмпешік пайда болған. Жүру мүмкін емес болып қалған. Жалпы қазір орнына қалпына келіп жатқан. Автокөлік жолдары басқармасы мен транспорт басқармасына депутаттық сауал жолдағанмын. Осы жолдың сапасы жөнінде ол кісілерден бізге жауап келді. Жолдың күрделі жөндеуден өткізіп жатыр деп. Бұл Ақтау Форт Шевченко автомобиль тас жолының 43-75 шақырым аралығында күрделі жөндеуден өткен тас жолдың қазіргі таңда кей жерлері көтеріліп кетуіне байланысты қайтадан жұмыстар жүргізіліп жатыр. 33 шақырым жол қайта жөнделетін болды. Қазір жауапты құрылыс компаниясы асфальтты жолды түгел сүріп тастап, қайта салуда. Кінәрат жолдың төменгі қабатынан кеткен. Құрылыс материалдарын үнемдеу мақсатында топырақты қатайтатын қоспа қосылған. Бұл құрамында гипс пен тұзы шамадан тыс көп болатын аймақ топырағына кері әсер етіп, жол 10-15 сантиметрге дейін көтеріліп кеткен. Асфальтты бетонын, оның астындағы жаңа цемент қосылған топырақ құрамын түгел алып тастап, қазір міне қайтадан салып жатырмыз. Енді қайтадан өзіміздің әдетшісіне метод дейді, ПГС салып, үстіне қайтадан 15 сантиметр асфальт салып, екі слой. Сонымен құдай қаласа бір жеті оң үшінде түгіл қайта жөнді жұмыстарын аяқтаймыз. Жол құрылысын тезірек аяқтау үшін жұмысшылар күні түні еңбек етуде. 20 техника мен 50-ге жуық адам жұмылдырылған. Құрылысының сапасы облыс мәслихат депутаттарының ұдайы бақылауында болады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Елімізде батыс пен шығыс және оңтүстік аймақтарда сейсмикалық қауіп өте жоғары. Ал бұл өңірлердегі тұрғын үйлер мен әлеуметтік мекемелердің көбі 7-8 балдық жер сілкінісіне төтеп бере алмауы мүмкін. Осы ретте Өскеменде төтенше жағдай комитетінің барлық облыстағы құрылымдар арасында қоныс 2018 республикалық оқу-жаттығуы өткізіліп жатыр. Түрлі табиғи апатта мамандарды құтқаратын күштік құрылымдардың дайындығын пысықтайтын жаттығу жыл сайын өтеді. Алдын ала жазылған сценарий бойынша Өскемен қаласымен бірнеше ауданда 8-9 балдық жер сілкінісі болды. Арнайы дабылдан соң тұрғындар қауіпсіз аумаққа жиналды. Эвакуациялық орындарда қанша адам жеткізілгені тізімделді. Ал медицина мамандары зардап шеккендерге алғашқы жәрдем көрсету жолдарын түсіндірді. Төтенше жағдайға дейінгі біздің жұмысқа алғашқы көмекті үйрету кіреді. Алғашқы көмекті түгел халыққа үйретеміз. Мұғалімдер боламы, оқушылар болама, жұмыстағы адамдар болама, алғашқы көмекті қалай көрсету керектігін үйретеміз. Өрт пен жер сілкінісі кезінде адамдардың көбі үрейден зардап шегеді. Сондықтан халыққа төтенше жағдай кезінде қалай әрекет ету көрсетілді. Соңғы рет 92 жылы болған жер сілкініс. Сол кезден де ол кезде мынандай оповещать еткен болмаған, ондайды біз білгеміз. Білгеміз жоқ. Қазір енді бәрі міне ашық айтады бәрі. Учение болғандар да дұрыс. Осының бәрі болғаннан кейін қазір жастар осының бәрін көріп бізден үлгі алады. Жер сілкінісі кезінде автобусқа жеңіл көлік соғысып өрт шықты. Сол маңда жүрген құтқарушылар көлік ішінен адамды алып шығып санитарлық тікұшаққа жеткізді. Ал табиғи немесе техногендік апат болса, еліміздің төтенше жағдай комитеті бір жолда 10 000 адамды қауіпсіз жерге көшіре алады. Осындай жаттығуда мамандар мен техниканың дайындығы пысықталады. Енді оқу жаттығу өткізгенде ол жай әшейін деген көрсете салып сонымен қайту емес. Ал бұл жерде жаңағы біздің алдымызда ең бірінші мақсат ол деген қандай проблемалар бар, соны болашақта қалай шешуіміз керек, соның қандай жолдары бар. Өкімет тарапына болсын, жаңа басқа да жоғарғы орындарға сол мәселелерді ұсынамыз. Шығыс Қазақстан облысында соңғы 6 жылда қуаты 2-ден 5 балға жететін жер сілкінісі 17 рет тіркелген. Айтарлықтай шығын болмағанымен бүгінде өңірде 500-ден астам көпқабатты үй мен 70-ке жуық нысанның тез арада сейсмикалық тіреулерін жаңарту керек. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Роман Радионов, Хабар 24.
Енді шетелден бірер ақпар. Кипрдің солтүстік жағалауындағы жерорта теңізінде мигранттар тиелген кеме апатқа ұшырап, 19 адам қаза тапты, тағы 30 босқын суға кетіп табылмай жатыр. Оқиға орнына жеткен Түркия мен Кипр жағалау күзеті кемелері теңізден 100-ден астам адамды құтқарып алды. Олар тікұшақпен Түркияға жеткізілген. Ал ақпарат құралдарының хабарлауынша кемеде Еуропаға өтпек болған сириялық босқындар отырған. Мамандардың айтуынша, Кипр жағалауында мұндай оқиға сирек кездеседі. Себебі мигранттар Еуропаға Түркия не Грекия арқылы жетуге тырысады. Ал ресми дерекке сүйенсек, биыл қаңтар-мамыр аралығында Түркиядан кәрі құрлыққа теңіз арқылы жетпек болған 26 мигрант көз жұмған. Германияның Бавария өңірінің полициясы Австриямен шекарада құжаттар мен көліктерді тексеруді қайта бастады. Шара елге ағылған заңсыз мигранттарға тосқауыл қою мақсатында қолға алынып отыр. Аймақ басшылығы оны Берлиндегі орталық билікпен келісіп қабылданғанын жеткізді. Алайда сарапшылар мұндай шара Еуроодақ шеңберіндегі еркін жүріп тұрып жөніндегі келісіміне нұқсан келтіреді деп сынға алып жатыр. Елдің басқа федералдық жерлері біздің қолға алған шараны жүзеге асырама жоқ па, оны өздері шешеді. Оларға кеңес беру менің міндетім емес. Бірақ заңсыз миграция мәселесі шекара маңындағы барлық аудандарда бар. Сондықтан бұл дер кезінде қолға алынған шара. Оның мақсаты қылмыскерлер мен мигранттарды заңсыз тасымалдаушылардың жолын кесу. Еуропалық одақтың монополияға қарсы ұйымы америкалық Google компаниясынан 5 миллиард доллар айыппұл салды. Оған холдингтің интернеттегі қызметін асыра пайдаланғаны себеп. Осыған байланысты еуропалық орган компанияға өз саясатын өзгертуге 3 ай уақыт берді. Алайда америкалық алпауыт бұл шешіммен келіспейтін мәлімдеп, оны қайта қарауға күш салатынын жеткізді. Ал мамандардың айтуынша, айыппұл Google-дың қаржылай жағдайына аса әсер ете қоймайды. Өйткені бірлестіктің активі 103 миллиард долларды құрайды. Бірақ мұндай шара Еуроодақ пен ақш арасындағы сауда соғысын ушықтыра түсуі мүмкін. We will monitor this very closely. Біз бұл істі мұқият қадағалайтын боламыз. Егер Google компаниясы біздің шешімізге бағынбаса, қосымша айыппұл салынатын болады. Оның көлемі әр кешіктірілген күн үшін компанияның күн сайынғы орташа кірісінің 5% құрайтын болады. Су астындағы бақша. Италиялықтар Генуя маңындағы теңізде көкөніс пен емдік қасиеті бар шөптерді өсіріп, елді таңғалдырып отыр. Тіпті жер көлемі шағын кейбір мемлекеттер бұл тәсілге қызығушылық танытуда. Жаңа үлгідегі ерекше жылыжай туралы тілшіміз тарқатсын. Бұл Нема есімді капитанның бақшасы. Ерекше жылыжай 8 метр тереңдікте орналасқан. Бақшаға арнайы жүйемен қоспалар бөлініп, теңіз суымен суарылып тұрады. Теңізде температура бір қалыпта сақталады. Бақша экологиялық таза судан нәр алады. Қажетті дәрумендерді сіңіреді. Тың тәсіліміздің нәтижесі жақсы. Бақшаға арнайы қондырғылардың көмегімен күтім жасалады. Жаңа технологиялар көкөністердің өсуін қадағалауға мүмкіндік береді. Бағбандар су астына тек жемісті жинайтын кезде бірақ түседі. Теңіз астындағы бақшада қызанақ, сарымсақ сынды түрлі көкөністер мен емдік шөптер өсіп тұр. Ғалымдар жаңа технологиялардың көмегімен жеміс өсіруге де ниеттеніп отыр. Таңқаларлық әдістің шығыны да аз емес. Әр биосфераның құны 10-нан 20 мың еуроға дейін барады. Бұдан бөлек сүңгуірлердің жалақысы бар. Бүгінде тың технологияның көмегімен Антарктида, яки Айда да өсімдік өсіруге болады. Мұндай тәжірибені неге су астында көрмеске? Теңіз астындағы бақша тек шығын емес, пайдасында беріп жатыр. Жылыжайымыздың келешегі бар деп айта аламыз. Италиялық бағбандардың су астындағы бақшасына өзгелерде қызығушылық танытып отыр. Тың технология арқылы бұл тәсілді жетілдіруге болады. Пайдасын болашақта көреміз дейді мамандар. Себебі Біріккен Ұлттар Ұйымының болжамынша шамамен 30 жылдан соң жер бетіндегі адамдардың саны 10 миллиардқа жетуі ықтимал. Яғни сол кезде халықтың азықтан таршылық көрмеуіне осы жоба кепілдік бермек. Айнұр Ақылбайқызы, Юлия Гончар, хабар 24, Италия.
Ал Атырау бекіре балығы зауыттары 20 жылда 140 миллион шабақ өсіріп теңізге қосты. Бекіре тұқымдастардың бағалы түрлері мекендейтін жайық Каспий су айдында балық қоры айтарлықтай азайып кеткен болатын. Осыған орай 1998 жылы елбасының тікелей тапсырмасымен бекіре шабақтарын қолдан өсіретін екі зауыт салынып, іске кірісті. Олар мемлекеттік тапсырыспен жыл сайын 7 миллион балықтың тұқымын өсіріп теңізге қосып келеді. Биылғы шабақтардың өсімін көзбен көрген тілшіміз Арсанбек кенже әңгімелейді. Бекіре балығы мына көздің қарашығындай уылдырықтан өніп шығады. Алдымен арнайы инкубациялық қондырғыда ұсталатын тұқым балық болып қалыптасып арнайы тоғандарға жіберіледі. Бұл шоқыр шабақтары 18-20 миллиграмм кезінде осы тоғандарға келіп отырғызылды. Қазір енді 45-50 тәулік өткеннен кейін 4-5 грамм салмаққа дейін өсіріліп, енді жайық өзеніне өзінің табиғи мекенде ортасына жіберіліп жатыр. Биылғы маусымда шоқыр балығының үлесі басым. Оның себебі ерте көктемде бекіре тұқымдастардың осы түрлері көбірек ұсталған болатын. Бүгін 3 миллион 300 мың шабақ жайық өзеніндегі табиғи өрісіне жол тартты. 20 жылда 100 миллион дана шабақ өсірген мамандар алдағы уақытта бекіре тұқымдастардың көбейетініне сенімді. Қалдындардың айтуынша 1-1.5% жаңа промбаз боратит, жаңа үлкен балық балын сенің балық қолып кері келеді екен. 150 миллиондай шабақ кетті есеп, общий есептейміз. Содан 1% 150 мың дана балық қайтадан келу керек. Таяу болашақта Атырау бекіре зауыттарын қайта жарақтандыру жұмыстары басталмақ. Себебі өткен ғасырдың технологиясы қазіргі талаптарға сай келмей отыр. Осыған байланысты үкімет тұқымдық балықтар мен шабақтарды табиғи ортада өсірудің жаңа технологиясын қолға алды. Қазір аталған жобаның техникалық экономикалық негіздемелері мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр екен. Атыраулық балық өсірушілердің жобаға артар үміті зор. Яғни қазіргідей маусым шілдайларында емес, ертерек сәуір мамыр айларында бастап, бір турды жіберіп тастап, аз уақыт үзіліс беріп, кейіннен жаңа тамыз, қыркүйек айларында екінші тур жіберіп, сөйтіп қуаттылығымызды екі есеге жақын арттыруға мүмкіндік тудырады. Жұмыс ертерек басталса, Атырауда жылына 12 миллион шабақ өсіруге мүмкіндік туады. Нәтижесінде Қазақстанның Каспий маңы мемлекеттері арасында аталған салаға қосатын үлесі артады. Осылайша еліміз енді бірер жылда бағалы бекіре балығын өсіруші елге айналары анық. Арсланбек кенже, Темір Алстанғазы, деп Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Өскеменде өкпе қатерлі ісігінің алдын алу мақсатында 250-ге жоқ адам компьютерлік томографиялық тексеруден өтті. Бұл шара онкология және радиология ғылыми зерттеу орталығы мамандарының қатысуымен ұйымдастырылған пилоттық жоба аясында жүзеге асырылды. Осылайша облыс тұрғындары тексерістен тегін өтуге мүмкіндік алды. Дәрігерлердің айтуынша жобаның ерекшелігі сол, емделушілер сәулелік әсері әдеттегіден 2-4 есе төмен томографиядан өтеді. Аталған құрал ең кіші көлемдегі ісікті анықтап қана қоймай, қатерлі аурудың жаңа ошақтарында болжауға көмектеседі. Айта кету керек, өңір өкпе қатерлі ісігі көрсеткіші бойынша екінші орында тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының тексеруіне зерттеулеріне қарап отырған кезде, осы кезде өкпенің рагы жыл өткен сайын өсіп келе жатыр. Ол деген сөз қалған жаңағы колоректаль дейді, простата деген рактарға қарап қосып есептеген өзі бір жылдан жылға өсіп келеді. Яғни бұның алдына қойған мақсаты жаңағы өкпе рагының ертерек алдын алып, ертерек анықтап, ертерек емдеу деген сөз. Шардара тұрғындары жаңа инновациялық жүйенің шапағатын көріп отыр. Еліміз бойынша алғашқы болып Түркістан облысы Шардара аудандық орталығы ауруханасында триаж жүйесіне негізделген жедел медициналық көмек көрсету орталығы ашылды. Жеке ғимарат етіп салынған орталықта өміріне қауіп төнген науқасқа шұғыл түрде жәрдем беріледі. Тың жобаның жұмысымен тілшіміз Жандос Жұмабек те танысып қайтқан еді. Триаж жүйесіне негізделген жедел медициналық көмек көрсету орталығында науқастарға шұғыл көмек көрсетіледі. Яғни жедел жеткізілген науқас алдымен тіркеуге алынып, одан кейін дәрігердің қарауына жіберілмейді. Бірден төсекке жатқызылып, арнайы зертхана арқылы қажетті сараптама жасалады. Диагнозы анықталып, интенсивті терапиялық ем шаралары жүргізіледі. Шардаралық мына азамат үй жағдайында басынан жарақат алған. Бірден орталыққа жеткізіліп, алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Бұл жерде рентгенге түсіріп, басым, миым шайқалған бәрін тексеріп, көмек көрсетіп жатыр. Өте тиімді екен бұл. Бұрын ескі болатын барлығы. Әр жерге жүгіріп жүретін едік.
мына кабинеттерге қазір барлығы жақсы, медициналық жабдықтар бәрі жаңа. Орталық озық үлгідегі шетелдік медициналық құрал жабдықтармен қамтылған. Неміс пен Жапонның, Корея мен Израильдің инновациялық технологиясының бәрі осында. Операциялық блок, реанимациялық бөлім, жылжымалы рентген, УЗИ аппаратының барлығы бір жерде. Қондырғылар науқастың ыңғайына қарай орналастырылған. Қажет болған жағдайда шағын хирургиялық орталықта операция да жасалады. Яғни пациент жан-жаққа ары-бері жүрмейді, яғни науқастың өзі келсе, соның қажеттілігіне сай осы жерде барлық аппаратурамен, барлығы бар, құрал жабдықтардың барлығы осы жерде қолданылады. Сондықтан ол ең тиімділігі осы жағдайда. Одан кейін жедел түрде өміріне қауіп төніп келген науқастарға бір минуттың ішінде жедел медициналық көмек көрсетіледі бұл жерде. Яғни реанимациялық блокқа ауыстырылады, сол жерде интенсивті көмек көрсетіледі, одан ары қарап науқастың жағдайы тұрақталған жағдайда бөлімшелерге ауыстырылады, болмаса ары қарап операция жасау керек болады, реанимацияға ары қарап бақылау керек болады, сол жағдайда шешіледі осы жағдайда. Жаңа нысан аудандық аурухана мен жеке демеушінің қаржысына салынған. Жобалық құны 15 миллион теңге. Бұнда күніне бас ауырып балтырсыздаған 20-30 науқасқа көмек көрсетіледі. Жалпы триаж инновациялық жүйесі адам өлімін азайтып, медициналық қызмет сапасын жақсартуға бағытталған. Жандос Жұмабек, Нұрмұханбек Мұратов, хабар 24, Түркістан облысынан. Алагөл жағасында Алагөл ару мекенім атты бірінші республикалық ән байқауы өтті. Өнер додасына Алматы, Астана және оңтүстік пен шығыс Қазақстан облысына келген жас таланттар қатысты. Қазылар алқасы өнерпаздардың ән орындауы мен сахналық мәдениетін бағалап, үздіктерді анықтады. Бас жүлде алматылық Қаныш Садықовқа бұйырды. Ұйымдастырушылар мұндай фестивальді дәстүрге айналдырып, Алагөлге келген демалушыларға осындай мерекелік көңіл күй сыйлауды мақсат еткен. Мерекелік шараның негізгі мақсаты ережесі өнерлі жастарға ән жинақтарының қоржында отанға, жерге, туған жерге деген, елге деген махаббаттарын мен шарт қойдық. Себебі қазіргі жастардың ән жинақтарында, ән қоржындарында махаббат туралы жеңіл-желпі әндер көп болып кетті. Негізгі келген жастардың тақырыптары сол. Хабарымызды спорт жаңалықтарымен жалғастырсақ, Астанада теннистен президент кубогы жалғасып жатыр. Бүгін үшінші жарыс күні және осы аралықта 30-ға жуық елден келген 100-ден аса спортшы өзара кездесіп үлгерді. Енді кортқа тек келесі кезеңге өткендері ғана шығады. Жерлестеріміз арасынан ең үздік көрсеткіш Тимур Хабибулинде. Ол жұптық сында ширек финалға жетті. Ал жекелей сында Александр Недовесов пен Анна Данилина бүгін кезекті қарсыластарымен жолығады. Қалған қазақстандық теннисшілер жарыс алғашқы айналымда аяқтады. Халықаралық сайыс алдағы жексенбіге дейін жалғасады. Оның жалпы жүлде қоры 205 мың ақш долларын құрайды. Барлық ойыншылар келіп осы жерде ол жүлде қорыға емес, бүкіл рейтингке ошеге келіп, осы ұпайларын жинап, қазір ақш сериясы басталды. Қазір ақшта US Open-ға дайындалуда көптеген біздің ойыншыларымыз. Сондықтан біздің де құрама команда осы жерге қатысып отыр. Бейжіңде өтетін қысқы олимпиада ойындарына қосымша 6 спорт түрі қосылады. Бұл халықаралық олимпиадалық комитеттің шешімі. Демек, 2022 жылы олимп шыңы үшін тағы 41 спортшы бәсекелесе алады. Жалпы саны 2892 адам жарыс жолына шығады. Осы аралық арқылы олимпиада ойындарына жастарды көптеп тарту көзделген. Ал спортшылар бақ сынасатын додалар қатарында бобслейден, әйелдер арасындағы жеке сайыс, сноуборд, кросстан, аралық командалық бәсеке, фристайлдың БКР бағдарламасы бойынша ерлер және әйелдер арасындағы жарыстар бар. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Өзгеде соңғы ақпараттармен Хабар 24 телеарнасының ресми сайты 24.kz сайтында да таныс бола аласыздар. Назарларыңызға рахмет.